Сәлеметсіздер ме, құрметті қатысушылар? Бүгін сіздермен ағылшын тіліндегі milestones тақырыбын өтетін боламыз. Яғни белестер, адам өміріндегі адам өмір жолында кездесетін белестер. Грамматикамыз past simple, яғни өткен шақ. Біз to be-ді өтпейміз, біз did көмекші етістігін өтетін боламыз. Vocabulary, сөздік қорымыз irregular verbs, яғни біз бұрыс етістіктермен танысатын боламыз. Listening, тыңдалым 1.34, 1.36, сіздерде 3 тыңдалым болады. Reading a memorable life, яғни естен кетпес, яғни ұмытылмас өмір жайлы мәтін оқитын боласыздар. Writing, answering the questions, сұрақтарға жауап беру. Біздің грамматикамыз past simple. Past simple өткен шақта егер етістіктер жайлы сөйлейтін болсақ, олар дұрыс және бұрыс етістіктерге бөлінетін болады. Regular verb және irregular verb. Regular verb біз әрқашанда өткен шақта етістікті қолданатын болсақ, дұрыс етістікке біз жай ғана ed жалғауын жалғайтын боламыз. Мысалы, call хабарласу, called хабарласты, wash жуу, washed жуды. Irregular verb бұрыс етістік, яғни біз бұл жерде ed қажет етпейміз, біз бұл етістіктің өткен шақта түпкі түбірін өзгертетін боламыз. Мысалы, go бару, went барды, do жасады, do жасау, did жасады. Қараңыздар, бұл жерде did бізде негізгі етістікте болып саналады және көмекші етістікте болып саналады. Соны сіздер мұқият мән беріп қараңыздар. Бұл жердегі did етістігі көмекші етістік болып саналады, егер де біз оны көмекші етістік ретінде болымсыз және сұраулы сөйлемдерде қолданатын болсақ. Мысалы, қараңыздар. Affirmative бізде болымды сөйлем. I worked, мен жұмыс істедім. Work деген етістік бізде дұрыс етістік болып тұр, сондықтан да ed жалғауын жалғадық. Сонымен біз өткен шақты жасадық. I worked, мен жұмыс жасадым. I didn't work, мен жұмыс жасамадым. Мен жұмыс жасадым ба болатын болса, did I work? Negative болымсыз сөйлемге қайта оралсақ, I didn't work. Бұл сөйлемде неге I didn't work it емес? Мысалы, ed'ді неге жалғамадық? Өйткені егерде сөйлемде көмекші етістік did тұратын болса, бізге ed қажеті жоқ. Егер біз did тұрған жерде ed'ді қосатын болсақ, ол үлкен қатеге саналады. Сондықтан да did тұрған жерде ешқашанда ed'ді қолданбаңыздар. ed сіздер тек болымды сөйлемде қолданатын боласыздар. Сұраулы сөйлемде де дәл солай. Бізде did көмекші етістігі тұр, сондықтан да біз ed'ді қажет етпейміз. Мысалы, did I sleep? Did I slept деп айтатын болсақ, ол үлкен қатеге саналады. Did I sleep? Немесе did I work? Мен жұмыс жасадым ба? Мен ұйықтадым ба? Yes, I did. Қысқаша жауап береміз. No, I didn't. Я ұйықтадым, жоқ ұйықтамадым. Қалған сан жай есімдіктермен де дәл солай. You worked, you didn't work. He worked, he didn't work. She worked, she didn't work. It worked, it didn't work. We worked, we didn't work. You worked, you didn't work. They worked, they didn't work. Дәл осылай осы кітапшаға қарап сіздер танысып жатарсыздар. Келесі бет. Бұл жердегі бетте regular verbs, яғни дұрыс етістіктер тізімі. Жай ғана ed жалғанған. Watch, watch it, яғни қарады. Walk it, жаяу жүрді. Talk it, сөйлесті. Finished, аяқтады. Looked, қарады. Played, ойнады. Learned, оқыды. Tried, тырысты. Cried, жылады. Smiled, жымиды. Studied, оқыды. Skated, конькиде сырғанады. Wanted, қалады. Collected, жинады. Painted, сурет салды. Needed, қажет етті. Wash, washed, жуды. Clean, cleaned, жинады немесе тазалады. Help, helped, көмектесті. Played өттік. Climb, climbed, жоғары көтерілді. Water, watered, су арды немесе су құйды. Walk, walked, жаяу жүрді. Міне осы етістіктердің тізімін сіздер жатқа білулеріңіз қажет. Оған арнайы
ереже жоқ. Сіздер regular verb және irregular verbsті ажырату үшін жай ғана тізімдерді, етістіктерді, яғни жаттап алуларыңыз қажет. Past simple form, яғни біз бұл жерде бұрыс етістіктің қалай жасалатынына мән берейік. Мысалы, бізде go етістігі бар. Go деген бару. Өткен шақта ол бізде went болады. Әрқашанда өткен шақта болымды сөйлемде біз бұрыс етістіктің өткен шағын қолданатын боламыз. Мысалы, I went, мен бардым. I didn't go, мен бармадым. Көрдіңіздер ме? Did тұрған жерде біз went қолданбаймыз, біз етістіктің бастапқы түрін қолданамыз. Go. Did тұрған жерде әрқашанда бастапқы түрін қолданыңыздар. Сұрақ қойған кезде де дәл солай did тұр, сондықтан да бастапқы түрі. Did I go болады. Yes, I did. No, I didn't. You went. You didn't go. Did you go? Yes, you did. No, you didn't. He, she, it. He, she, it went. He, she, it didn't go. Did he, she, it go? Yes, he, she, it did. No, he, she, it didn't. Басқа есімдіктермен де дәл солай. Мына етістіктердің тізімі бұл irregular verbs етістіктерінің тізімі. Бұл етістіктерді сіздерге әдейі салып қойдым, өйткені бұл етістіктерді сіздер күннен күнге жаттауларыңыз қажет. Яғни күнделіктісін күнде жаттап жүретін болсаңыз және жұмыс жасайтын болсаңыздар, тапсырмаларды осы етістіктері қарай отыра күнделікті тапсырма жасайтын болсаңыздар, сіздердің сөздік қорларыңыз жақсарады. Мына бұрыс және дұрыс етістіктерді қолдана отырып құралған мысалдарды оқып шығайық. We watched the news last night. Біз жаңалықтарды кеше түнде көрдік. We didn't watch the news last night. Біз жаңалықтарды кеше түнде көрмедік. Did we watch the news last night? Біз жаңалықтарды кеше түнде көрдік пе? They went to the party yesterday. Кеше олар сауық кешіне кетті. They didn't go to the party yesterday. Олар сауық кешіне кетпеді кеше. Did they go to the party yesterday? Олар кеше сауық кешіне барды ма? Міне, did тұрған жерде етістіктің бастапқы түрін алдық, go, ал болымды сөйлемде әрқашанда өткен шағын қолданасыздар. She read the book. Неге she read the book демеймін? Өйткені өткен шақта оқыды деген read болады. Осы шақта оқиды read болады. Өткен шақта read, осы шақта read болады. Соған мән беріңіздер. She didn't read the book. Ал мына жерде мен read де оқимын. Өйткені did тұрған жерде бізде етістіктің бастапқы түрі қажет. Did she read the book? Ол кітапты оқыды ма? He drew beautiful pictures last week. Ол өткен аптада әдемі суреттер салды. He didn't draw beautiful pictures last week. Ол өткен аптада әдемі суреттер салмады. Did he draw beautiful pictures last week? Ол әдемі суреттер салды ма өткен аптада? I learned Spanish last summer. Мен өткен аптада испан тілін үйрендім. I didn't learn Spanish last summer. Мен өткен жазда испан тілін үйренбедім. Did I learn Spanish last summer? Мен өткен жазда испан тілін үйрендім бе? You gave the present to your friend. Сен сыйлықты досыңа бердің. Gave, бердің, өткен шақта. You didn't give the present to your friend. Сен досыңа сыйлықты бермедің. Өткен шақта gave болады. Осы шақта give болады. Егер did тұрса, бастапқы түрін қолданамыз, give. Did you give the present to your friend? Сен досыңа сыйлықты бердің бе? We bought a new car. Біз жаңа машина, көлік алдық. We didn't buy a new car. Біз жаңа көлік алмадық. Did we buy a new car? Біз жаңа көлік алдық ба? Мына жерде бізде present және past tense
you live, яғни осы шақпен өткен шақты салыстырамыз. You live in Spain. Сен Испанияда тұрасың. You lived in Spain. Сен Испанияда тұрдың өткен шақта. Тұрып кеттің, қазір тұрмайсың. You don't live in Spain. Сен Испанияда қазір тұрмайсың. You didn't live in Spain. Сен Испанияда тұрған жоқсың. Do you live in Spain? Сен Испанияда тұрасың ба? Did you live in Spain? Сен Испанияда тұрдың ба? He lives in Spain. Ол Испанияда тұрады. Міне, бізде he, she, itте es жалғайтын едік, ал өткен шақта ондай ерекшелік жоқ, жай ғана барлық есімдіктерге ed жалғаймыз. He lived in Spain. Ол Испанияда тұрған. He doesn't live in Spain. Ол Испанияда тұрмайды. He didn't live in Spain. Ол Испанияда тұрған жоқ. Does he live in Spain? Ол Испанияда тұра ма? Did he live in Spain? Ол Испанияда тұрды ма? Бізде көмекші сөздер бар. Өткен шақта сөйлемдерді құрау үшін сіздерге көмекші сөздер келеді. Last деген өткен, ago деген бұрын, yesterday кеше. Last night өткен түнде, last Sunday өткен демалыста, last week өткен аптада, last weekend өткен демалыс күндері, last year өткен жылы, last month өткен айда, ago бұрын, 10 minutes ago, 10 минут бұрын, an hour ago, 1 сағат бұрын, 3 days ago, 3 күн бұрын, a week ago, 1 апта бұрын, a month ago, 1 ай бұрын, a year ago, 1 жыл бұрын, yesterday morning, кеше таңда, yesterday afternoon, кеше түстен кейін, yesterday evening, кеше кешкісін, the day before yesterday, алдыңғы күні. Example, мынай мысалға қарап жіберейік. When did you meet your friend? Сен досыңды қашан кездестірдің? I met my friend yesterday evening. Мен досымды кеше кешкісін кездестірдім. Яғни сөйлемде, сұраулы сөйлемде дит тұрғандықтан біз meet'тің, яғни бастапқы түрін қолдандық етістіктің. Ал болымды сөйлемде біз meet'тің өткен шағын қолданамыз. Өткен сөйлемде дит жоқ. I met болады. What did you spend all our money for? Сен барлық ақшаны неге жараттың? Неге жараттық? We spent all our money for clothes last weekend. Біз барлық ақшамызды өткен аптада киімге жұмсадық. Яғни spent бастапқы түрі өткен шақта spent болады. When did your son have a birthday party? Сенің ұлың қашан туған күн тойлады? My son had a birthday party the day before yesterday. Менің баламның туған күні өткен арғы күні өтті. Яғни have бастапқы түрі етістіктің, had оның өткен шағы болады. Міне осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз.